телефон сатамыз деп қазақстандықтарды алдаған күдіктілер ұсталды алаяқтардың ісі облыста өткен антифрауд жедел профилактикалық іс аясында ұсталды күдіктілер әлеуметтік желі арқылы парақша ашып қымбат телефонды саудалап алаяқтық әрекетпен айналысқан нарықтағы бағадан арзан смартфон аламын деп үміттенген тұрғындар ақшаларынан оңай айырылып қалған ал алаяқтар қаражатты өздерінің есеп шоттарына аударып ізін суытқан жәбірленушілер семей алматы астана қарағанды ақтөбе ақтау ұлытау өскемен шымкент орал қаласы мен павлодар облыстарынан ұсталған он сегіз жастағы және 56 алты жастағы күдіктілер алматы қаласының тұрғындары келтірілген шығын көлемі 2 миллион теңгеге жоқ екені анықталды қазіргі уақытта күдіктілерге қатысты қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 190 тоқсаныншы бабының үшінші бөлігі бойынша тергеу амалдары жүруде